қайырлы күн құрметті оқушылар әріптестер басқа да көрермендер енді біз бүгін сегізінші сыныптағы атмосфера тарауын бастаймыз атмосфера таруындағы ауқымды тақырыптың бірі ол ә, климат және климат түзуші факторлары сол тақырыпты талдап қарастырамыз енді жалпы климатты түзуші факторлары ол көп жағдайда кітапта оқулықта негізгі үш төрт мысалдан беріледі енді бүгінгі сабақта он толыққанды түрде бірнеше факторлары талдап қарастырамыз бүгінгі сабақтың мақсаттары бірінші ол климатты қалыптасу факторларды талдау атмосфераның ғаламдық циркуляциясын а сонымен қоса географиялық деректерді қоса талдаймыз енді жалпы климат деген сөзін анықтамасы отылатын болсақ бұл белгілі бір аумаққа тән мерзімді ұзақ мерзімді ауа райы режимі болып есептеледі енді осы бойынша бейнеролик қалдырып кетеді бейнероликі көріп жалпы климаттың әсері ары қарай климат қалай қалыптасады деген сұрақ туындайды иә жалпы қалыпты қалыптасу қалай жүреді соны талдап қарасатын болса бұлар біз ә, жалпы негізгі түрлерін жңа факторларды екі бағынға бөліп талдаймыз климат қалыптасушы факторлар бірінші ғарыштық факторлар ол деген жердің еңістігі жиырма үш бүтін оннан бес радиациясы жердің күнді өз өсінде өз айналуы және жердің орбитадағы және өз өсінде өз айналуы осыны қарастырамыз ары қарай ауа циркуляциясы кетеді екінші топта біз географиялық факторларды талдаймыз ол географиялық ендік жер бетінің жамылғысы мұхиттардың алшақтығы жер бедері мұхит ағыстары сонда жалпы бізде қарастыратын болсақ әрқайсысынан жәнгі төрт бес тоғыз факторды қарастырамыз иә бірінші бастайық бізде туындайтын сұрақ ол неліктен жыл мезгілдері ауысады неге көктем неге жаз неге күз неге қыс мезгілдері кед бұның қандай факторлар жән айтатын болсақ тағы да сұрақ туындайды неге қыс мезгілінде күн қысқа ал жазда күн ұзақ болып есептеледі неге керісінше емес енді жалпы жыл мезгілдерінің ауысуы ол жердің орбитада орналасуы және еңістігіне байланысты қарасатын болса біздегі жердің еңістігі жиырма үш бүтін оннан бес градуст құрайды осыған байланысты бізде не істейді жыл мезгілдерінің ауысуына көптеген септігін тигізеді енді келесі қарай солтүстік шарда қай ә, кезде қыс мезгілі болады дәлелд келтірде мұнда бізде қарайтын болса күннің орбитада орналасқан аймақтарын көре аламыз иә орналасқан кезінде екі жақта да және айтатын болсақ арақаштық бірдей емес бір жақта арақаштық ұзақ болатын болса екінші жақта арақаштық қысқа болып келеді екен иә енді бұлардың былай аталу себебі жәнегі ұзақ арақаштқ бізде фи болады екен қысқарда перигир деп аталады екен иә мұнда арақаштар көрсетілген енді қарай бізде және сұрақ туындап тұр қай жартышада қыс мезгілі болады екен мысалы афеида бізде не істейді қандай мезгіл болады деп ойлайсыздар немесе пергид күнге жақындағанда ма әлде күннен алыстағанда ма бұл қандай рөл атқарады иә алыстап жақындап бізде не істейді ол бізге кедергі келтіре ма келтірмей айтатын болса және мезгілдің ауысуына деген бұл жерде ең басты себеп ол жердің еңсігіне байланысты болып есептеледі мында қарайық күн сәулерінің түсуіне байланысты иә мысалы афел кезінде солтүстік жарты шарға күн сәулесі тігінен түседі екен ал оңтүстік жарты шарға күн сәулесі көл бауінен түседі ал перигеи кезінде бұл керісінше жүреді екен иә бізге күн сәулесі көл бөуінен түссе оңтүстік жарты шарға тігінен түседі сондықтан да жаңа айтатын болса екі жарты шара бірдей мезгіл болмайды екен кезек кезек ауысып отырады түсінікті ме екен келесі мындада қарастырайық не күнің сәле түсуіне байланысты бізде сұрақ туындайды жаз мезгілі екі жарты шарда бір уақытта болады ма бір уақытта болмайды екен иә бізде қарайтын болсақ а, мысалы күз кезінде бізге а, мысалы бұл тақырыпт біз оқып жатқан бізде екі мың тоқсан басталады екі мың тоқсан бізге жәнегі қараша айымен байланысты қараша айы күздің соңғы ай бұл кезде жәнегі оңтүстік жартышарда не істейді көктем мезгілі аяқталып жаз бастала жатады иә жақсы келесі енді климатты қалыптастың факторлар бірінші жердің негізгі де әсері екен ары қарай енді бұның біз тағы бір көрінісі ретінде поляр күні мен поляр түнін мында ана бейнероликтен көруге болады мында қарап отыратын болсақ иә мында көріп отырғандай жәнегі солтүстік поляр күнін көріп отырмыз иә күн батпайды жақсы енді келесі бір фактор ол күннің жылуы таралу біркелі ма дейді дүниежүзі бойынша айтатын ә, болсақ ол және күннің түсу бұрышына байланысты біз экваторда не істейді тоқсан градус түскендіктен тігінен түскендіктен онда күн айт күн жақсы қыздарады жер бетіне тік, Держінша, және гі, ол жақта ауа райы ыстық болып келеді керісінше жәнегі о полюстер қарай бұл көрсеткіш төмендей жүріп бастайды өйткені күннің сәулесі не істейді көөлін түсе бастайды оны жердің шарт тәрдесі болғандықтан ол да әсер етеді и жақсы келесі сұрақ қай аймақтар кон ыстық және суық оны аңа ата кеттік бұның басты факторы ол географиялық ендікке байланысты жатады температураның таралуы жақсы енді температураның таралу күн сәулесін қыздыру күннің жалпы белсенділігі ол дегеніміз күннің радиациясы деп атаймыз иә күннен шығатын сәулелі қуат көзі күн радиациясы кезінде ендікке байланысты өзгеріп отұрады және талдап қарастырдық енді жалпы ә, мысал ретінде қарастыратын болсақ жалпы күн раиасын түсіну үшін иә жаз, жаз, жазғы күні мысалы қарайтын болсақ мысал, күннің жалпы ыстық кезі бізде сағат он екі мен бірге тең болып келеді иә өйткені ол кезде мысалы айтатын болсақ күннің сәуле түсуі мысалы сағат он екіде бізде тоқсан градуспен түседі ал таңертең күн ыстық болмайды бізде сағат сегізде жетіде немесе кешкі бес алтыда күн қатты ыстық ол үзінде. күн салқындай бастайды оның басы бас күннің түсу бұрышына байланысты екен ары қарай кеттік келесі енді осыған байланысты сандармен берген күннің радиацияның түрлерін атап ә, жазу керек оқлықтың алпыс төртінші бетінде берілген немесе осы сайтта берілген ақпарат бойынша не істейміз бірінші екінші үшінші төртінші және де бесінші күн радиациясын атап шығамыз бесінші деген н екі мен бірдің қосындысы кезде тағы бір ә, радиацияның түрі шығады бізде жақсы видеоны пауза қоя асықпай орындап шығуға болады енді келесі сайта жауаптан тексеретін болса бізде бір дегеніміз тік радиацияның түрі екен тік деген жерге турасынан туғрас, түседі екінші шашыраңқы дейді шашыраңқы дегенмі өйткені жолда бізде бұлт деген кедергі тұр екен сол кедергіден өтіп барып не істейді жерге шашыраңқы болып түседі екен екі мен бір қосылған кезде жерге жеткен кезде бұлар жиынтық радиация болып есептеледі ары қарай үш дегеніміз ол, ол жұтылған радиация жерге төрт деген шағылысқан шағылысқан радиацияны енді қарастыратын болсақ ол қазір жалпы нем істеуі жаң температураға байланысты да талдап қарастырамыз сонда температураның таралуы біркелкі емес жер бетінде иә өйткені жалпы жер беті күннің түсетін болса және ол әм, барлық жерді бірдей қыздырмайды оның бас себебі жәңағ жер бетінің жамылғысына байланысты мымысала қарайық суға радиацияның шағылысуы ерекшелігіне байланысты қарастатын болсақ суда жиырма жиырма бес пайыз шағысады екен топырақта екі де бес пайыз яғни топырақ бірталай жұтады екен өзін и радиацияны орманда 5-10 пайыз аз көшіріш шалғынды жер шөптесін жер 5-15 мен 20 пайыз ал мысалы қарлы жерді қарайтын болса қарлы жерде мысалы таудың басынан мұздықтарды қалып күн түсетін болса онда 70-95 пайыз не істейді шағылысады сол себептен бізде қыс мезгілінде де біз білеміз де күн шығып тұрса да біз не істейді жер бетінде қар ермейді ғой ол және шағылысудың бір факторы болып есептеледі иә ары келесі енді мұнда қарайтын болсақ мұхит түстінде құмды шөл ішінде және де мұзды шөл ішіне полюс аймақтарда ауа массаларының қасиеттері көрсетілген сипаттар мысалы мұхиттың үстінде ылғалды ауа массасы болады құмды шөл ішінде құрғақ және ыстық ауа массаы болады екен иә мұзды шөл үштінде мысалы полюс аймақтарда құрғақ және суық ауа массалары болады екен яғни бұлардың бұндай болып, yani, болып қалыптасуы немесе, немесе бұл келесі анықтамаға тоқталайық ол атмосфера циркуляция дейді жер бетіндегі ауаның әртүрлі қызуы қысым айырмашылығы салдарынан пайда болатын ауа ағыстарының жүйесі дейді әртүрлі қызуы деген ол түсінікті күннің жаңағ ә, сәулесі георафи байланысты бәр жер бірдей қыздырмайды екінші бізде белгілі тұр қысым айырмашылығы қандай қысым болады бұл жерде соған тоқтала кетейік бізде қысым екеуі бар иә ол қысым түрлері біреуі аталады циклон деп аталады екіншісі антициклон циклон, циклон дегеніміз төмен атмосфералық қысым антициклон жоғарғы атмосфералық қысым яғни екі қысым түрімен таныстық бұлардың қандай ерекшеліктері бар екен мысалы циклон кезінде бізде ауа райы не істейді қыста жылы қар жауып тұрады мысалы қар жапқан кезде бізде аяз болмайды ғой күн бірақ бұзылады екінші жазда салқын ауа райы болып тұрады да бірақ жаңбыр жауып тұрады күннің бұзылуы керісінше антициклон қарайтын болсақ антициклон кезінде бізде күн ашық болғанымен қатты аяз болып тұрады иә далада немесе жазда қатты ыстықтың болуы осы антициклонның yani яғни жоғарғы атмосфералық қысымның түріне байланысты иә енді келесі кеттік мында біз жәңеғі бүкіл дүниежүзі бойынша жаңағы атмосфералық қысымның таралуына байланысты ауа ағындарын көре аламыз иә қалай бағытталған төмен қарай бағытталған өрлеген ауанеелер мысалы иә төменгі атмосфералық қысымна бізде қарайтын болсақ әрдайым не жауады жәңа жаңбыр жауады деп айттық қой иә жаңбырдың жапқан аймақтарын бізде нөл градустан көр, көріп болады нөл градус деген бізде ол экваторлық аймақтар иә Экватор аймақтарда біз білеміз иә джунгуларң қалыптасу оларда тоқтамайтын жамбырлар иә сол сақылы қоңыржай белеулерінде жаңағы жаңбырдың ә, мөлшерін молдығын көре аламыз ал қалған жаңағы ә, тропиктік аймақтарда ә, жаңбыр өте азжа шөлді аймақ болып Сомен сонымен қаса жәңегы полюс жауын шашынның аздығы байқалады осылайша бізде келесі ұғым қалыптасады жел дейді Жоғары қысымды аймақтардан төменгі қысымды аймақтарға қарай ауа массаларының ауысу болып табылады екен Осы байланытын желдің бір түрін қарастырайық мына жерде бізде қарайтын болсақ жалпы бізде салқын ауа мен жылы ауаның алмасуы кезінде мысалы көбінесе бұл желдің бір түрі бұл үм, су айдын маңайларында болатын бри желі бриж желінің қалыптасу үшін бізге не істеу тәулігіне екі рет күндіз және түнде иә жылы және салқын сау, ауалардың бір орнынан екінші орынға ығысуынан енді қарайық мына бізде кестеде желдің түрлері көрсетілген жел бізде бөлінеді екен тұрақты желдер аймақтық жергілікті желдер деп бұл желдердің түрлерін бірінші қарайтын болсақ тұрақты желдер деген пасад желдері дейді пассат желдер бізде тропикалық ендіктерде соғады екен отыз градус солтүстік ендік отыз градус оңтүстік ә, ендікте шығыстан батысқа қарай соғады батыс желдер қоңыр жай белдеуінде соғады айтатын болсақ мынау бізге біздің қазақстан климатына әсер еті қоңыржа белеуді солтүстік ә, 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 алпыс градус солтүстік ендік оңтүстік ект батыстан шығысқа қарай соғады бағыты шығыс жердерден бұл полюстік аймақтарда соғатын желдер олар шығыстан батысқа қарай соғады бағыттар аймақтық желдерге муссонды р тропикалық ендіктерде жүреді маусымдық бұлар және бризге ұқсас бриздің үлкен бір түрі болып есептеледі негізінде иә бриз жерлер бұл тәуліктік желдер болып есептеледі бағытын екі рет өзгертіп отырады үлкен су айдын жағалауларында қалыптасады келесі бора дейді аласа таулардағы етегінде жағалауларда жағалауындағы яғни таулардан теңізге қарай соғатын осып кересі, жергіл, жер болып есептеледі жерлер, екен келесі жергілікті желдер деген қазақстанның жерлері біраз түрлері көрсетілген барлығы емес бұл жерде негізгі аңзақ ебіс айқын шілік желдер дейді бұл соғылған соғатын желдің түрлері жаңа орналасқан аймақтар көрсетілген бұны біз толыққанды 10 сыныпта қарастырамыз желдер бойынша жақсы желдің анықтамасы тоқталды енді желдің анықтамасын біз қарған кезде бір сөзге мағына назар аударайық мында қарайтын болса жоғарғы қысымды және төменгі аймақтардан төменгі қысымға қарай қозғалады ғой сол қозғалған кезде ауа массаларының ауысуы яғни бізде ауа массалары деген тағы бір ұғым пайда болды ауа массалардың түрлеріне тоқталатын болсақ бұлардың түрлері төртеу екен экваторлық одан кейін тропиктік келесі қоңыржай одан кейін арктикалық және антарктикалық түрлер болып есептеледі төрт түрі бар екен төртеуінде өзінің бір қасиеттері бар енді осы бойынша тапсырма беріледі ауа массаын салыстыру дүниежүзілік климаттық картасын пайдалана отырып кестені толтыру керек бізге температурасы яғни біз не істейміз қаңтар шілде кезіндегі температураның көрсеткіштерін талдаймыз одан кейін атмосфералық қысым бұл жерде қандай төмен ба жоғары ма оны қарастырамыз және де жау шашын мөлшері яғни қанша жылына неше миллиметр жауады соны жазамыз тапсырма қиын емес деп ойлаймын енді ауа массаларын анықтамасына оталатын болсақ өзіне тән ауа температурасы ылғалдылығы мөлдірліг қасиеттері бар қозғалысқа түсетін ауа ағындары болып есептеледі екен яғни келесі мында қарайтын болсақ өзінің температура ылғалдылығы болғандықтан бұнда гераф таралуына байланысты бол экватор жаң қыздырады қоңыржай белеуге қарай айтатын болса полюстер қарай температура көрше төмен дейді о жаң сұрақ жауап бердік біркелкі емесе енді бұл жерде қарайтын болса жаңағ ауа массаның таралуына байланысты ендіктер бойынша таралған аймақтар көрсетілген қарайтын болсақ мына желдерге байланысты қалай таралған мысалы пасадты желлерде мысалы қарайтын болсақ бізде экваторлық ауа массалары бар тропикалық жәнегы аймақтар қай градус арктикалық және орналасқан аймақтар бойынша бізде берілгеннің барлығы және ауа массаның қозғалысы тұрақты желдерге байланысты көрдіңіздер ғой иә және қара қарсы бағытта бұлардың қай желдер қозғайтын атаулар жазылған жақсы енді ауа массалары қандай ауа массалары қазақстан климатына әсер етеді дейді соны талдап көрейік жалпы бізде қарайтын болса енді қазақстан климатына бізге әсер етеді ауа массалары ең бірінші да ол бізге мұхит ағыстары әсер етеді мұхит ағыстары жаңа біз айттық қой иә тұрақты желдерге байланысты қозғалады иә мына бізде мұхит ағысын қарастыратын болсақ бұл бізде гольфстрим ағысы иә гольфстрем жалпы ағысын жаңа айтатын болсақ батыс жерлерге байланысты болып есептеледі тұрақты жерлерге олар біздің құрлығымызға енген кезде қоңыржай ауа массасын біздің қазақстан территориясына алып келеді жыл бойы келесі кеттік енді бізде қыс мезгілінде басым ауа массалары біз білеміз солтүстік аймақтан келетін ол бізде арктикалық ауа массалары иә суық ауа массалары болып есептеледі олар бізге және құрғақ аязды климатты алып келеді жаздың күні бізге келетін ол тропикалық ауа массалары өте ыстық Климат қалыптастырады бізде жаңағы шол континентальдый климат дейді ғой жазда өте ыстық қыста өте суық болып есептеледі сонда бізде қарайтын біздің қазақстан территориясында үш ауа массасын не микс жасайды екен иә араласып келесі енді осылайша бізде жән ә, талдағандай және айтатын болсақ әр ә, аймақтың өзінің үстінде жаңа айттын болсақ қалыптасатын ауа массалары болады екен шөлді аймақтарда мұзды шөлде және мұхит үстінде климаттарды салыстыру дейді белгі мәтінді оқып нени климат картасын пайдалана отырып ұлыбритания қазастан климаттарын салыстыру керек климатты климаттық белдеу бойынша климатты беле орналасқан ауа райы температурасы жауын шашын мөлшерін жазу керекпіз аймақтың климаттық ерекшеліктері және де ұқсастықтары қандай алайда бітіп қарайтын болсақ ұлыбритания мен қазақстан екеуі де бір климатты белдеуде орналасқан ол қай климаттық белдеуиә соны талдап ары қарай неге екеуі бір бірін айтатын болсақ климаттан айырмашылық жасайды соны талдап қарастырамыз енді бізде қарайтын болса мында бізде жалпы тағы бір фактор ол жаңеғы температураның таралуы и мұхит түстінде бізде ылғалд ауа массалары деп айттық қой иә құрлықта бізде айтатын болсақ жаңағы құрғақ ыстық ауа массалары көп жүреді оның басты себебі жаңағы мұхиттан алшақтығы болып есептеледі мында температураны қарайтын болсақ лондон мен киев салыстыратын болсақ лондондағы желтоқсан айындағы температура төрт градус құрайтын болса киевте минус алты градус қарайды екен желтоқсан айында шілдеде керісінше лондонда он жеті градус болатын болса киевте жиырма градус қарайды екен бұл бұның басты себепі және ылғалдың таралуына байланысты температураның әсері декі жаз кезінде мысалы ә, жағада салқындау болады екен ал құрлықта жылылау болады иә құрғақшылық құрғақтау болады ал қыс кезінде керісінше жаға жылылау болады да ал құрлық салқындайды тез салқындайды да тез жылиды екен құрлық келесі кеттік мұхиттардан алшақтығы деген бұл бізде климаттық қалыптастырушы фактордың бірі болып табылады екен ары қарай енді климатта салыстыру бізде екі қала берген бұл жерде алматы және астана қаласы берген иә климаттан салыстыратын болсақ екеуі екі қаланың климаты екі түрлі болып есептеледіи оның басты себептері және ауа массаларының таралуына байланысты ал бұл жерде екінші неме істейтін болсақ мында аумата ә, қазір артқа қайтайын мында климаттың әсер етуші факторлары мына таудың етегіне орналасқан айтатын болсақ алматы бізде жылы болып есептеледі ғой оған да тау әсер етеді ал алма астана орналасқан аймақ ол жазық аймақ болып есептеледі жазық аймақ болғанда астананың лиматы өзін сипаттайтын болса әрдайым жел соғып тұрады ғой және де астана немеге алматыдан қарағанда суықтау болып келеді оның басты себеп жаңа жер беделін әсер ету және бізде жаңаына ағыстарды талдап қарасақ қой гольфстрим ағыстары бойынша иә сол гольф стрм ағыстарынан келетін қоңыржай массаларың біздің территориямыз емін еркін еру себебі бізге батыстан келу себебі өйткені еуропада орналасқан шығыс еуропа жазығы жазық деген айтатын болсақ айдала иә тегісті жер содан бізге ауа массалар емін еркін келеді қыс мезгілін бізге келетін арктикалық ауа массаларының оңай кіруі бізге территориямыз онда батысы бір жазықты орналасуы көрдік қой иә оның бас себебі мысалы батысөз жазықта орналасқан оларды жаңағы айырып тұрған бізде орал таулары орал таулары еуропа мен азияны бөліп тұр сол себептен жәңегы бүкіл ә, суық ауа массалары тікелей коридор бойынша қазақстанға тура тікелей келеді екен иә енді бізде қарайтын болсақ тропиктік ауа массаларының келуі ол бізге оңтүстік аймақтан келеді ол жақтағ тағы да жазық бар тұран ойпаты иә тұран жазығына байланысты бізде территориямыза емін еркін тағы да кіреді қыста да ысты қыста да суықтың емін еркін болуы жазда да ыстықтың болу, жоғары болуы жәнегі жер бедеріне байланысты өсееледіекен енді бізге қарайтын болсақ мына жақта оңтүстік шығыс шығыс аймақтардан бізге ауа массалары келмейтін сондық лиматтар келе алмайды екен оның басты себебі жәнеғ жер бедерінің орналасуы тянь шань таулары алтай тауларының орналасуына байланысты екен иә ол жақтан бізге ауа масса ешқандай келе алмайды өйткені тау кедергі болып есептеледі бізге иә сонда қарайтын болсақ келесі климаттық қалыптасу фактор ол бізде жер бедері болып есептеледі жақсы енді осылайша қазір картамен жұмыс беріледі картада оңтүстік американың физикалық картасын пайдалана отырып климаттық қалыптасу факторлареін мұхит ағыстар рөліне сипаттама бер мына айтатын болса жаңағы айтқан атаған географиялық ә, факторларды талдап не істейміз климат қалыптас бойынша осы тапсырма орындап шығамыз карта бойынша мысалы мына жер бедеріде берілген қандай ағыстар көрсетілген соның барлығы жалпы оңтүстік америкада қандай климат қалыптастырады екен соны талдаймыз жақсы енді сабақтың бүгінгі сабақтың тақырыбы түсінікті болатын болса қолдау білдірейік міндетті түрде қоңырау Қана... батырмасын батын басуға ұмытпаңыздар каналға жазыламыз канал бойынша ақпарат барлықтарымызды таратамыз лайк басамыз комментарий қалдырамыз назарларыңызға рахмет